Армысыздар жаңалықтар топтамасы студияда Мирлан Алтынбек. Құдық жем теміржол өткелінде бензин толы вагондар рельстен шығып қалды. Қазақстан теміржолы ұлттық компаниясы Ақтөбе филиалының баспасөз қызметі апат орнында залалсыздандыру жұмыстары басталғанын хабарлады. Оқиға бүгін түскі 4-ке таман Ақтөбе жол бөлімшесінің Қандағаш жем аралығында болды. Нөмірі 29-08 жүк пойызының 20 вагоны аударылды. Оның 16-сына сұйық отын тиелген. Мән-жайды анықтау үшін арнайы комиссия құрылды. Апат салдарын жоюға Қандағаш, Шалқар станцияларынан өрт сөндіру пойыздары жөнелтілді. Адамдар зардап шекпеген. Бүгін нөмірі 2-ші қалалық сотта мүгедек әпкесі үшін өзгенің баласын ұрлаған студентке қатысты сот отырысы өтті. Сотқа жәбірленушілермен қатар күдіктінің туыстары мен ауылдастары куәгер ретінде қатысты. Істі судья Рауия Құстанова қарап жатыр. Естеріңізге сала кетейік, мамыр айында 19 жастағы Азамат Шәріпов көшеде зейнеткерді темірмен ұрып, оның ойнатып жүрген немересін алып кеткен болатын. Студент бір жасар сәбиді мүгедек әпкесінің баласы деп ойлаған. Ал бөбектің туған анасы тергеу барысында жігіттің кінәсін дәлелдеп шықты. Ол қылмыскерге кешірім жоқ деп отыр. 63 жастағы әйел жеңгетайлықпен айналысты. Облыстық ішкі істер департаментінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлері күдіктіні оқиға орнында ұстады. Ол 28 бен 36 жас аралығындағы қыз келіншектердің тәнін саудалаған. Жедел іс-шаралар жүргізу барысында аталған азаматшаның 28 және 36 жасар жезөкшелікпен айналысатын әйелдердің қызметтерін ұсынғандығы анықталды. Тінту жұмыстарын жүргізу барысында одан 4000 теңге көлемінде ақша тәркіленді. Бұл ақша қылмыстық іс материалдарына заттай дәлелдеме ретінде тіркеліп отыр. Қазіргі таңда осы дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 309-шы бабы, яғни жеңгетайлық фактісімен қылмыстық іс қозғалып отыр. Аталған азаматшаға ешқайда кетпеу туралы бұлтартпау шарасы қолданылды. Қоғамдық орындарда адамдардың мазасын алу, жыныстық қызмет ұсыну, тіленшілікпен айналысу, бал ашу дерек тіркелсе 20 000 теңге көлемінде әкімшілік айыппұл салынады. Сондай-ақ 5 күнге қамау жазасы да қолданылады. Ал шетелдіктер дәл осы заңбұзушылықпен ұсталса, бірден 5 тәулікке темір торға тоғытылып, елден қуылады. Жеңгетайлықпен айналысқан адам 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл өтейді. Осыншама қаражатты жезөкшелікпен айналысуға жағдай туғызған адам да өтейді. Облыста 12 мыңға жуық әке алимент төлеуден жалтарып жүр. Ескертуге құлақ аспағандарға қатаң шара қолданылады. Борышкерлерден жүргізуші куәлігін тәркілеуге 100-дің үстінде ұсыныс жасалған. Сот 8-ін қанағаттандырды. Жанардат қызы толықтырады. Облыстық әділет департаменті борышкерлермен күресті күшейте түспек. Алимент төлеуден жалтарып жүрген әкелерден бұдан былай жүргізуші куәлігі тәркіленеді. Бұл әдіс соттың шешімімен ғана жүзеге асады. Өздеріңіз білетіндей, жылдан жылға еліміз бойынша ажырасушылардың саны көбейіп келеді. Соған байланысты алимент өндіруге байланысты да істер жыл сайын көбейіп келеді. Соған байланысты бізде қашып жүрген борышкерлерге, алиментті төлеуден қашып жүрген борышкерлерге қатысты енді бір жаңа әдіс тәсіл қолданбақпыз. Олармен күресудің жаңа бір жолы енді олардың жүргізуші куәліктерін уақытша қолдануға тыйым саламыз. Атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушылардың мәртебесінің 34-ші бабында көрсетілгендей осы заңға сәйкес осы іс-қимылдарды істейтін боламыз. Жыл басынан бері борышкерлерден небәрі 15 миллиард теңге өндірілді. Іздеу жарияланған адамдар да бар. Олардың аты жөні көрсетілген суреттері қоғамдық көліктердің ішіне ілінді. Әлеуметтік желілерде де жарияланған. Іздеудегілерді көрген білгендер болса, әділет департаментіне хабар беруге болады. Ақтөбе облысы бойынша 11 мыңға жуық алимент өндіруге байланысты іс болса, оның 4 мыңға жуығы мерзімді орындауда. Олардың көбісі әрине өткен жылдардан қалған істер. 10 жылдап, 5 жылдап келе жатқан істер де бар арасында. Ал егер мүлдем төлемейтін борышкерлердің қарызын санайтын болсақ, ол 10 миллионға жуық болады. Биыл 12394 ақтөбелікке ел аумағынан шығуға тыйым салынған. Жалпы борышкерлердің қарызы 31 миллиард теңгеге жуықтады. Ал 100 адамның жүргізуші куәлігін тәркілеуге ұсыныс жасалды. Сот оның 8-ін қанағаттандырды. Жанардат қызы, Алексей Оразов, Тәулік. Хабарымызды жалғастырамыз. Емдеу мекемелерінде медициналық қызметтің сапасына енді арнайы оқытылған дәрігерлер жауап беретін болады. Ірі орталықтарда тіпті бас дәрігердің сапа жөніндегі орынбасары штат ашылған. Ал маусым айында облыста кол орталығы қызметі іске қосылды. Мұның бәрі науқастардың құқықтарын қорғау үшін жасалып отыр. Гүлвира Сейтенова жалғастырады.
Науқастардың құқығын қорғау жайы бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасында аймақтық қоғамдық кеңестің отырысында сөз болды. Электронды денсаулық сақтау орталығының өкілі Алмагүл Амантаева оларды қолдау бағытында қандай шаралар атқарылып жатқандығын тізіп берді. Облыста 6 стационар, 4 ірі емхана бар. Әрқайсысында басшысының сапа жөніндегі орынбасарлары тағайындалған. Қалғандарында медициналық қызмет сапасын сарапшылар бақылайды. Обучено 223 врача. Науқастарды қолдау орталықтарында арнайы оқытылған 223 дәрігер жұмыс істейді. Облыстағы 43 медицина мекемесінің сенім телефондары бар. Соның ішінде 15-інде бас дәрігерлеріне қалалық телефон нөмірі тіркелген, қалта телефондары берілген. Медициналық емді қажет ететіндер аурухананың басшысымен тікелей байланыса алады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының жанынан маусым айында ашылған колл орталығы қызметі ақтөбеліктер арасында үлкен сұранысқа ие. Бір жарым айдың ішінде ақпарат орталығына түрлі мәселелермен 188 адам хабарласқан. Барлық сұрақтар қабылданады. Ол ақпараттық мүмкін сұрақ, ақпарат білу, дәрігер нешеге дейін қабылдайды, қандай күндер қабылдайды. Ол шағымдану бізде де болады өкінішке орай. Кейгіз әтіпте дәрігердің, медицина жаңа қызметкерінің бір дөрекілік іс-әрекеттеріне шағымдану болады. Дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету бойынша өте көп бізде сұрақтар. Сұрақтар 90-70-70 телефон нөмірі бойынша қабылданады. Колл орталығына түскен барлық дерек тиісті емдеу мекемелеріне жолданып, бір күн ішінде шара қолданылады. Шағымданған тіркелген медицина ұйымының басшылары немесе жаңағы басшының сапа істері бойынша орынбасары бар. Олардан да бір екі сағаттың ішінде сол кісіге телефон шалып сұхбаттасады. Сұхбаттасып, не туралы шағымданып атыр, қандай проблема туындап атыр, соның бәрін сараптауға кірісе бастайды. Жедел жәрдем ауруханасында пациентті қолдау қызметі бұрыннан бар. Бас дәрігер Рақымжан Арыстан тұрғындардан түскен арыз шағымдар назардан тыс қалмайды дейді. Мен өз блогыма түскен шағымның төртеуі түсті, соның бәрін сол күні біз жауап бердік. Ал біздің мына пациенттердің құқығын қорғау қызметке түскен шағым емес, сұрақтар түскен ол 16-ның ар жақ бер жақ, 16 шағымдай сұрақтар болды. Біздің мекеменің дәрігерлері жұмысы сапасы деп, ондай шағым түскен жоқ. Қайта міне 4 алғыс хат түсті, аурулар риза болып, өздерінің хаттарын жолдап жатыр. Оған біз қуаныштымыз. Қазір мұнда 300-ге жақын науқас ем қабылдап жатыр. Адамдардың ем алу құқығын сақтау үшін жақында емдеу мекемесінде диагностикалық палата жасақталды. Біз осында диагностикалық палата ұйымдастырдық. Неге дейсіз ол? Мысалы, енді ауру келгеннен кейін біз оның проблемасын шешуіміз керек. Және де оның бөтен мекемеге түнің бар уақытында анда бар, мында бар. Біз бүгін кезекте емхана емеспіз деп ондай қазір шығарып салу жоқ. Не болса да біз қалдырамыз. Сосын тәулік бойы соны қараймыз. Ол ем керек болса тағайындаймыз. Ал жалпы жаңағы ауырған жағдайы басылса онда үйлеріне жібереміз амбулаторлық емге. Азаматтардың шағымы сапа индикаторы. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев қарамағындағы қызметкерлеріне блокқа, колл орталығына, сенім жәшіктері мен сенім телефондарына түскен барлық мәліметті сараптап, кемшіліктерді жоюды тапсырды. Гүлвира Сейтенова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Облыста гепатит вирусын жұқтырғандар саны еселеніп келеді. Оған бірден бір себеп жасөспірімдердің татуаж бен пирсинг жасатуы. Ауру тіс жұлдырғаннан да пайда болады. Дәрігерлер дабыл қағуда. Өңірімізде гепатит ауруына шалдыққандар саны артып келеді. Қыз жігіттердің татуаж бен пирсинг салдыруы, тіпті ауру тісті жұлдыруда бауыр жасушасын 10 жылдан кейін қамандырып жіберуі мүмкін. Бұл туралы облыстық кеңес беру диагностикалық орталығының гепатолог-инфекционист мамандары айтып, дабыл қағуда. Аяқ асты ауру тілеп алмас үшін уақытылы қан құрамын тексертіп отыру абзал, дейді олар. Гепатоцентр на базе Актюбинского консультативно-диагностического центра. Біздің гепатологиялық орталыққа тура 2 жыл толды. Оған дейін
орталық облыстық жұқпалы аурулар ауруханасы базасында орналасты. С гепатитін жұқтыратындар жұмыспасты қарапайым адамдар. Олардың көбі өздерінің вирус жұқтырғанын немесе тасымалдаушы болып табылатындарын білмейді. С гепатиті кезінде бауыр жасушалары бұзылады. А Б гепатиті қайнатылмаған су, жуылмаған көкөністерден жұқса, С, Е, Д гепатиттері тек қана қан арқылы тарайды. Халықты қан құрамын уақытылы тексертуге шақырамын. Қызмет тегін, ал асқынған дертті емдеу ақылы және қымбат. Бірақ облыс бойынша жылына 29 науқас іріктеліп, тегін емделеді. Гепатологиялық орталық 2013 жылдың шілдесінде облыстық жұқпалы аурулар емханасынан облыстық кеңес беру диагностикалық орталығына көшірілді. Қанға сараптама осы жерде жүргізіледі. Егер қан құрамынан 2000-нан астам антиденелер анықталса, қанда полимеразды ұласпалы әрекеттің алдын алу көзделеді. Кейін қандағы вирустар саны биохимиялық және гематологиялық аппараттар арқылы есептеледі. Бұл жағдайда дереу ем қабылдау шарт. Дәрігерлер әр 3 ай сайын науқастың ағзасында вирусқа төтеп беретін иммунитетін арттырып отырады. Бастысы дертті асқындырып алмай басу, сонымен қатар созылмалы вирустық гепатиттің де ағзаға әсерін бәсеңдетуге болады, дейді ақ халаттылар. Есть 4 степени фиброза: 1, 2, 3, 4. По возрастаю, 4 переход в цирроз печени. Орталықта күніне 12-15 адам тексеруден өтет. Былтыр 247 адам созылмалы вирустық гепатитпен есепке алынса, биыл жарты жыл ішінде науқастар саны 147-ге жетті. Облыс бойынша осы дертке шалдыққан барлығы 1161 адам медициналық есепте тұр. Арасында балалар да жеткілікті. Бір адамға айына берілетін емделу препаратының құны кем дегенде 54 мың теңге. Ал салмағы жоғары науқастарға доза көлемде сәйкесінше беріледі. Қымбаты былай тұрсын, емді екінің бірінің ағзасы көтере бермейді. Гепатит вирусы кез келген адамның ағзасынан анықталуы мүмкін, бірақ көбі өздерінің вирус жұқтырғанын немесе ауру тасымалдаушы екенін біле бермейді. Мирлан Алтынбек, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгінге осы, сау болыңыздар.